Aksay қаласы жыл сайын ауқымын кеңейтіп, көпқабатты тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандармен толығуда. Қаланың көпқабатты тұрғын үйлері мен әлеуметтік нысандарына жылудың уақытында беріліп, тұрғындардың баспаналары мен жұмыстарында алаңсыз еңбек ету жолында Ақсай жылу қуат мекемесінің жұмысын айтпасқа болмайды. Сонымен қатар әр пәтерге келіп тұрған салқын және ыс судың да үздіксіз беріліп тұруы аталмыш мекеме қызметкерлерінің өлшеусіз еңбегі. Алдымен қаланың 4-ші, 5-ші шағын ауданына жылу беріп тұрған орталық қазандыққа барып, кейін 5-ші шағын аудандағы сол аймаққа су, оның ішінде ыс сумен қамтамасыз етіп отырған шағын орталық пунктінде болдық. 2008 жылдан бері мында мастер болып жұмыс істеймін осы мекемеде. Біздің жұмыс мында сумен қамтамасыз ету халыққа. Суды біздер су арқылы қыздырамыз, салқын суды. Температурасы 48-50 береміз. Содан соң екіншіден задвижка ауыстыру. Мындағы жұмыс микроүйдің ішінде задвижка ауыстыру, трубалар ауыстыру, сондай жұмыстар көбіне. Қиыншылар, конечно, қиыншылықтар болады. Олсыз болмайды. Трубалар тесіледі. Бірақ бәріне уақытында істеп үлгеріп отырмын. Қаланың 10 шағын ауданын сумен және жылумен қамтамасыз етіп отырған орталық қызметкерлері барлығын қадағалап, бақылауда ұстап отырмыз дейді. Қала халқы сумен жылудың ақшасын телефондағы қосымшалар арқылы, болмаса әр шағын ауданда орналасқан төлем бөлімдеріне келіп төлейді. Тұрғындар мекеменің жұмысына риза екендерін жеткізіп, басшылары мен уақытпен санаспай қызмет етіп жүрген еңбек адамдарына ризашылықтарын білдірді. Су уақытында беріліп отыр. Біз перерывно уақытында келіп ақшасын төлейміз, даже предоплата арғы беттен, поэтому сол үшін предоплата төлепсең, пока соны толғаннан кейін өзімді показаниясын хабарласып айтамын и ақшасын төлеймін. Қазір маған предоплата неттім, төледім, бәрі нормально. Жоғарыда айтылғандай қиындықтар өте көп. Ескірген трубалардың жарылуы, оған қоса ауа райының қолайсыздығы тағы бар. Уақытпен санаспай еңбек ететін ұжымда қазіргі таңда 400-ге жуық адам жұмыс істейді. Яғни өздеріңіз көрдіңіз, 4 пен 5 шағын ауданның қазандықтарын, 10 шағын ауданның қазандықтарын, сосын ана жақтағы автономный қазандықтар, ол Карчагана Каренде де каждый өз үйінде өзінің жеке қазандықтары тұр. Бұлай біз енді су мәселесі, ол бестаушка, бестарождение, оның ішінде 11 құбырымыз бар. Ол бәрі не дейді де, екінші подъем дейді, бестаушка заводы. Оның ішінде деген 4000 куб су бар, сол келеді де бізде башняға келеді, башнядан 2000, тағы да 2000 куб су бар. Сол бәрі сол башнядан қалаға су беріп тұрады. Алдағы уақытта қала аумағы үлкейіп келе жатқаннан кейін тағы да қосымша су қоймасын салу, қала шетіндегі қос, яғни қалдық сулар тазарту бекетін жаңарту жоспарланып отыр екен. Он тоғызыншы наурыздағы кезектен тыс сайлауға бұған дейін үміткерлер саяси партиялар мен үкіметтік емес ұйымдар атынан түскен болса, алдағы сайлауға әр қазақстандық өзін өзі ұсынуға да мүмкіндік алып отыр. Өзіндік ерекшелік бар сайлауға бөрлі ауданында да дайындықтар жүйелі жүргізілуде. Халықты саяси науқадан хабардар етіп, маңыздылығын ұғындыру мақсатында Ақсай қаласында экрандар және аудан орталығы мен ауылдық округтарда баннерлерде түрлі ақпараттар ұсынылған. 19 наурызға тағайындалған Қазақстан Республика парламентінің мәжілісімен және мәслихаттар депутатының жаңағы кезекті тыс сайлау дайындығы жүріп жатыр. Мына ол шаруа деген біздің мына күнтізбелік жоспарға байланысты бекітілген сол жұмыстармен жұмыс жасап жатырмыз. Бүгінгі аудан бойынша біз іритін үгіт материалдарын орналастырған 43 орны бар. Оның 19-ы қаланың ішінде, 24-ті ауылды елді мекендерде орналасқан. Одан қалада, біздің қалада 3 LED экран орналасқан, ода уже үгіт насихат материалдарын орналасқан. Жергілікті біздің жаңағы газетімізде, бұқаралық ақпарат құралдарында жаңағы кандидаттардың
жанагы кай жерде үгүт насихат өткөзүү болатын нелер жарыяланган уже бар. Газетте чыгып таанышууга болот. Аудан боюнча биз айтын бир аудандык сайлоо комиссия жумуш жасап атыр, бир облыстык жанагы облыстык округу 13 аудандык округу жана 34 участкамыз жумушка кирисип кетти. 34 участканын 14-ү калаанын ичинде орналаскан, 20-сы ауылды элди мекендерде. 14 участканын ичинде 9-ы жалпы билим беретин имараттарында, 2-ү ден саулык сактоо имаратында орналаскан, 2-ү маданият жана орундарында орналаскан. Сосын Каршанак спорт кешенде бир участкамыз бар. Бүгүнкү таңда сайлоочулар тизимин жанагы аныктаушун жумуштар дейтин гал-центр жумуш жасап атыр. Номери 40043 байланыш телефондор бар жана де уялуу телефон 8775-628-0567 телефондору жумуш жасап жатыр. Соган звондап өзүнүн жанагы спискинде барбы жокпу билүүгө болот аныктауга. Сондай 19 Наурыз күнү сайлоо күнү дейтин 17 онлайн сервис жумуш жасайт. Жанагы участкелерде олда да сол күнү звондап билүүгө болот, кай участкеде тиркелген адам, кай участкеде бар экенин билүүгө болот. Энди биздин агымды жылдын 18 акпандан дейин 43 кандидат тиркелди. Сонун ичинде объективдүү себептер менен боюнча 3 кандидат өз-өзүн арыз менен алып чыкты. Бир кандидаттар жана кужаттар толук болмогон үчүн комиссия ретмен протокол менен алынды. Вот казыркы энди кезде 13 акпандан саат кешки 6:00 баштап, 18:00 баштап үгүт насихаттар кандидаттар жумушун баштап кетти. 39 кандидаттын ичинде 13-ү Аманат партиясынан чыгып отур. 1-ү Ауыл партиясынан, 3-ү Ак Жол партиясынан үмүткөр болуп, 22-си өз-өзүн сунуп отур. Аудан аумагындагы барлык сайлоо участкелери өз жумушун баштады. Тургундардын сурактары, сайлоого катышты башка да маселелер боюнча өз сайлоо участкелерине келип жолугууга болады. 19-ү Наурыз сайлоо күнү 17 онлайн сервис халыкка кызмет көрсөтпөк. 18-ci Akpan men 17-ci Nauruzga deyin ümitkerler ügüt nasihat jumıstarın jürgüze alada. Аудан әкімі мен Отбасы банк акциялық қоғамы облыстық филиалының директоры жаңа жобаны жүзеге асыру барысында келісімге келіп тиісті құжаттарға қол қойды. Аралтал шағын ауданынан кәсіпкер салған баспаналарда Отбасы банк арқылы тұрғындар бастапқы 10% жарнамен 5% мөлшерінде несиеге ала алады. Для того, чтобы стать участником данной программы, жители Бурлин. Бул бағдарламаның қатысушысы болу үшін Бөрлі ауданының тұрғындары қойып отырған талаптарға сай болулары тиіс. Үміткер әр адам соңғы бір жыл бойы осы ауданға тіркелген, сонымен қатар өтініш берушінің өзінің және де жанұя мүшелерінің соңғы 5 жылда меншігінде тұрғын үй болмаулары тиіс. Тағы бір ескертетін жайт, үй алуға өтінім берген жан осы ауданда жұмыс жасауы тиіс. Аралтал шағын ауданынан салынған жалпы ауданы 100 шаршы метр болатын 3 бөлмелі үйлер заманауи үлгіде салынған. Баспананың жартысы ауданымызға қызмет етуге келген бюджеттік мекеме мамандарына қызметтік баспана ретінде берілсе, қалған үйлер Отбасы банк арқылы аудан тұрғындарына берілмек. Қазір 40 пәтер, осының 20 пәтерін біздер мемлекеттік қызметшілерге, дәрігерлерге арналған қызметтік пәтер ретінде аудан бюджетінен қаражат бөлініп сатып алынды. 20 пәтер Отбасы банк арқылы осы жаңа бүгін келісім шартқа отырдық. Аудандық әкімдік пен Отбасы банк директорымен келісім шартқа отырып, кредит ретінде береміз. Жеңілдетілген кредит, бұл региональный программа, аймақтық бағдарлама. Бюджеттен қаржы бөлініп, Отбасы банкке аударылады. Тұрғындар өтініш қазірден бастап өтініш жинау басталды. Бұл пәтерлерді қысқаша сипаттап өтсем, мына көріп тұрғандай ауласы 6 сотық ауласы бар.
әр пәтер 103 шаршы метр. Бізде шаршы метрінің құны 220 мыңнан таза әрленген, әрлеуден өткен, толығымен ішінде люстралар орнатылған, манағы туалет ваннасы толығымен жабдықталған, кафелімен полдары ламинат, терзелері қос пакетті дейді, қос пакетті 3 әйнектен тұрады ол жылы. Сосын ысы су, салқын су кіргізілген, газ кіргізілген, автономный котельнялары бар, настенный. Қысқаша сипаттамасы осындай бұл үйдің. Енді бұл үйге кімдер ала алады? Осы сұраққа жауап бере кетсек, Бөрлі ауданының тұрғыны, Бөрлі ауданында тіркеуі бар, 5 жыл өз үйі болмаған азаматтар ала алады. Бөрлі ауданында қызмет атқаратын, Бөрлі ауданында тұратын, ол енді бюджетный емес, частный компания емес, қарамаймыз, қызмет атқаратын азаматтар ала алады бұл үйді. Қазіргі таңда аталмыш шағын аудандағы үйлерді банк арқылы алу үшін аудан тұрғындары, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі, автомобильдер жолы бөліміне келіп құжаттарын тапсырып жатыр. Мамандардың сөзінше, жоғарыда аталған талаптарға сай келген кез келген аудан тұрғыны баспаналы болуға мүмкіндік алады. Я услышала о такой программе в социальных сетях Instagram. Мен аталмыш бағдарламаның жүзеге асып жатқанын Instagram әлеуметтік желісінен естіп, кейін аталмыш банк маманнан толығырақ біліп алдым. Маған барлық талаптары ұнады. Аудан әкімдігі баспана алуға қаржы бөледі деген біздің практикамызда алғаш рет болып тұр. Маған тұрғын үйдің өзі, тұрған жері барлығы ұнады. Сондықтан өз мүмкіндігімді пайдалану үшін құжаттарымды тапсыруға келіп отырмын. Қазіргі таңда өңір-өңірде жергілікті әкімдік пен отбасы банк бірлесе отыра бұл жұмыстарды жалғастыруда. Сонымен бірге еліміздегі ірі кәсіпорындар да осы бағдарлама арқылы қызметкерлеріне баспана алып беруге мүмкіндік туғызуда. Аудандық музейде осыған дейін шығармашылық орталықтың жұмыстары, талантты балалардың салған суреттері ұсынылып жүрді. Ал бүгін күні ауданымыздың суретшілері, яғни ересек жандардың туындылары таныстырылды. Бұл шараның мақсаты суретшілердің шығармашылығын насихаттау, оларды көпшілікке таныту, қолдау көрсету, бір-бірімен тәжірибе алу үшін мүмкіндік тудыру. Көрмеде әр алуан түрлі жанрды қамтыған еркін тақырыпта картиналар көпшіліктің назарына ұсынылды. Әр салған суреттің өз ерекшелігі, өз бояуы бар. Көрмеге қойылған әр туындыдан әр суретшінің бағытын, қайталанбас шеберлігін аңғаруға болады. Жұмыстар майлы бояу, акрил бояуымен салынған. Картинкалар түрлі әшекейлермен безендірілген. Сонымен қатар графикалық жұмыстар да бар. Бүгінгі аудандық өлкетану музейінің ұйымдастыруымен қылқалам шеберлері атты Бөрлі ауданының суретшілер көрмесі өз ашылуын жасады. Бұл көрмеде, яғни жас суретшілер және аудан суретшілерінің өздерінің шығармашылық жұмыстары қойылды. Бұл көрме осы Бөрлі ауданында суретшілер көрмесі алғаш рет ашылып жатыр, яғни бастау алып жатыр. Және де осы бастау ары қарай дамы түседі деген ойдамын. Жалпы мұнда суретшілер өз шығармашылығын әртүрлі техникада, әртүрлі бояулар арқылы сомдаған. Айта кететін болсақ, майлы бояу, графикалық жұмыстар, акрил бояуы және де әртүрлі әшекеймен безендірілген суреттер бар. Жалпы бұл шығармашылықпен айналысу әркімнің қолынан келе беретін іс емес, сондықтан суретші өз ойын осындай шығармалар бейнелеу арқылы жан жақты дамытады. Сұлулық суреттен басталады деп бекер айтпаған, сондықтан әр өміріміз осы сурет арқылы деп ойлаймын. Жалпы осы аудан суретшілеріне, барлықтарына шығармашылық табыс тілеймін. Қылқалам шеберлері бүгінгі басқосу бір-бірімізбен жақын танысуға, тәжірибе алмасуға жақсы мүмкіндік болды дейді.
Айта кетейік, аудан суретшілері облыс көрме жұмыстарына елімізде өткізіп жүрген байқауларға белсенді қатысып келеді. Стали собирать.